горячей линии. Украинаның бұрынғы қорғаныс министрі Михаил Федоров соғыс жағдайында сайлау өткізуді талап етті. Ол бұл мәлімдемені президент Владимир Зеленский Евген Хмараны қорғаныс министрі қызметіне ресми түрде ұсынғаннан кейін жасады. Федоров қызметтен босатылғанына бір ай өткен соң жариялаған видеосында соғысқа қарамастан Украина сайлау өткізу тәртібін қалпына келтіру керек екенін айтты. Демократія не може бути заручницею Росії. Ми воюємо саме тому, що хочемо залишитися вільною європейською державою. Тому ми повинні знайти законний, безпечний і реалістичний механізм, який дозволить Україні відновити повноцінний демократичний процес навіть за умов тривалої війни. Ресей 2022 жылғы ақпанда Украинаға қарсы толық ауқымды басқыншылығын басталғалы бері елде жалпыұлттық сайлау өткен жоқ. Украина конституциясына сәйкес әскери жағдай кезінде сайлау өткізуге болмайды. Це складно. Потрібно забезпечити право голосу військових, мільйонів українців за кордоном, людей при фронтових регіонах. Потрібно забезпечити безпеку виборчого процесу, незалежність інституцій і довіру до результату. Але складність не означає неможливість. Бо демократія – це не розкіш мирного часу. Демократія – це частина того, за що ми сьогодні воюємо. Федоров бұған дейін соғыс кезінде сайлау өткізуге шақырмаған еді. Ол мұндай мәлімдемені үкіметке қайта оралу мүмкіндігінен айырылғаннан кейін ғана жасап отыр.